қазақстан ардагерлері қауымдастығы да президенттікке үміткер ретінде қасым жомарт тоқаевтың кандидатурасын ұсынды ұлттық академиялық кітапханада өткен жиында қауымдастық төрағасы бақытбек смағұл мемлекет басшысының еткен еңбегі мен жеткен, жеткен жетістіктерін атап өтті. Президентіміз әділдікті саған халқымыздың тілегіне құлақ асып әділетті қазақстанды құруға кірісті бұл халықтың талап тілегі болғандықтан халқымыз президентіміздің айналасында топтасқан абзал ел президенті халық басына келген қайғыда да жұрт кенелген мерейге де ортақ болып халық арасынан табылатын тұлға